Жамбыл Артықбай белгілі тарихшы. Ол тарихтан бөлек археология, этнология салаларын зерттеп бірнеше еңбек жазған ғалым. Әсіресе 15-19 ғасырлардағы қазақ қоғамының этно-әлеуметтік мәселелерін зерттеуге ден қойды. Біз бүгінгі бағдарламада қазақтың ұмытылып бара жатқан салт-дәстүрлері төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Үйленуге қатысты жөн-жоралғы көп. Солардың қайсын қазіргі заманда жаңғыртқан жөн деп ойлайсыз? Расында да маңыздысы осы үйлену деп айтсақ болады, осы қазіргі күні қарап отырсақ та. Қазақтың негізгі мынау финанс мәселелері де барлық осында туындап жатады. Үйленуде үй болу, үй сатып алу деген мәселелер осы үйленуге байланысты шығады. Қазақ дәстүрі қазіргі қазақ дәстүрінен ерекше, айырмашылық үлкен. Төл дәстүрінің ең басты ерекшелігі қалың мал төленеді. Қыз жағынан отау үй дайындалады. Яғни қалың малдың бағасы мен отау үйдің бағасы бір-біріне сәйкес келеді. Отау үй және ішіндегі бүкіл ана интерьермен келеді. Интерьер. Үйге қажетті дүниенің барлығы отаудың ішінде болады. Отау деп шағын ғана кигіз үйді айтады. Сонда мына қызы бар үй, соны қыз 7-8 жасқа келгеннен бастап жаңа отау үйін дайындай бастайды. Жасау деген сол. Жасаудың ішінде бүкілі болады. Енді мінетін атына дейін бәрін дайындап сөйтіп ұсатып салады. Яғни мына қыз бала келіп ана жат жұрт дейді ғой, енді ұзатылған жеріне келген уақытында өзінің үйімен келеді. Яғни бірінші күннен бастап келіннің өз шаңырағы, өзінің шаруашылығы болады, аз болсын. Міне осы бұл принципиальны мәселедегі біздің әдет құрып салтқа байланысты айтылатын. Қазақ заманында мемлекеттен талап ету деген болмайды. Мәселен, неше ұлыңыз бар, сонша мал жинайсыз қалың малына. Неше қызыңыз бар, сонша үйін отауын дайындайсыз. Яғни ерте қамданған. Ерте қамданады, ерте дайындап қояды барлықтан. Қыз баланың өзі бұл жерде бастағаннан ақ жаңа өзінің жасауын дайындауға кіріседі. Сондай дәстүрлерді неге бізге пайдаланбасқа? Біз қалың малдан қашан бас тарттық? 1920 жылы Совет үкіметі арнайы декрет шығарды. Қалың мал дегендерді соттай бастады. Ал енді қалың мал деген қазақ қоғамының бір керемет, бір мықты тетігі. Реттеп тұратын тетігі де үй болды реттеп тұрады. Соның гаранты. Материалдық жағдайы жоқ адам үйлене алмайды. Материалдық жағдайыңыз болу керек. Сіздің материалдық жағдайыңыздың болғаны шаруашылық мәселесін шеше алатындығыңыз, сіздің болашақта үй мәселесін шешетіндігіңіздің кепілі. Білдіңіз бе? Отбасы мәселесін шешетіндігіңіздің кепілі. Басқаша амал жоқ. Негізі қазақ қоғамы біз рыцарлар қоғамы ғой, бұл 18-ші ғасырда бұл рыцарлар қоғамы. Мен жақында ғана бір кітабын шығардым. Ерлік дәуірі деген, эпоха рыцарства деп. Ерлік дәуірі. Бұнда бір 70-80% қазақ орташа, кәдімгі орташадан жоғары өмір сүреді. Жағдайы бар. Жаңа қалың мал төлеуге де, жасау беруге де жағдайы бар. Мен осындай әлеуметтік деңгейді де талап етеді қалың мал. Қазір үш рет талақ айтып, өзінің отбасын, шаңырағын тас-талқан айтып жатқан жастар бар. Бірақ біздің ата-бабаларымыз осы талақ деген дүниені бұрын білмеді емес, білді. Бірақ қабылдаған жоқ. Неліктен қабылдамады? Талақ айту деген бұл қазақтың дәстүрі емес. Қазақтың дәстүрінде талақ деген мүмкін емес. Өйткені сіз болашақ жарыңыз үшін 47 малды төлеп отырсыз. Қазақ дәстүрінде ескі, өзінің байырғы дәстүрлерінде талақ деген болмаған нәрсе. Бір асқа, бір өте бір сирек кездесіп қалуы мүмкін жаңа жерде хандардың кезінде, ана ерте уақытта естиміз, бірде екілі болып қалған. Бірақ енді шын мәнінде орта тап қой, енді кез келген қоғамның тарихын, дәстүрін жасайтын орта тап. Олардың ортасында бұл тіпті болмаған, мүмкін емес дүние. Өйткені айтып отырмын ғой, отбасы ең алдыменен әлеуметтік және шаруашылық ұя болып құрылады қазақта. Кездейсоқ құрылмайды. Қыз айттыру процесі, үйлену процесі жаңағы ұядан үй жасауға арналған. Кездейсоқ емес. Бірақ оқып жүрді, кездесіп қалды, үйленді деген қазақ қоғамында болмайды. Алдын ала барлығы есептелінеді. 10 жыл бұрын есептелінеді. Сондықтан да бұл жерде талақ деген мүмкін емес те. Және сіз ол қыз үшін қашыма ақша төлеп отырсыз. 47 мал төлеп отырсыз. Өзіңіздің аузыңыздан жырып, сіз оның үй алып отырсыз. Ол талақ десеңіз, сіз үйден де айырылып қаласыз. А жасау мен талақ жасау деген сөз, сіз үйіңізге де талақ жасайды. Яғни баспанасыз қаласыз деген сөз. Ол мүмкін емес. Әйел тастау қазақ арасында көп болмаған мен кездесіп тұратын. Оның бірнеше себептері бар. Біріншіден, әйел күйеуінің көзіне шөп салса, ол жағдай бұлтартпастай дәлелденген күнде айырылысудан басқа ештеңе қалмайтын. Халел Арғынбаев, этнограф. Қазақ тойшыл халық дейміз, ысырапшыл халық дейміз, кейде дарақы деп жатамыз. Қазір солай шығар бәлкім.
бұрынғы ата-бабаларымыз солай болған ба? Қазіргі заманның көрінісі, меншігі бар адам ешқашан дарақы болмайды. Меншік шаруашылығы бар адам қашан да сол меншік мәселесін ойлайтын отырады. Рационалды адам болады. Сіздің өзіңіздің, мәселен, 100 жылқыңыз болса, соны қайтқан күнде де көбейткіңіз келіп, өсіргіңіз келіп отырады. Бұл өзі табиғаттың өзі адамға берген бір қасиеті солай болады өзі. Ал енді сізде меншік болмаса, сізге ештемені де керек жоқ. Меншік үйренбеген адам жаңағындай бейберекетке бара береді. Ысырап деген мәселе сол. Банктен алдым, бірдеме қылып төледім деген сияқты. Қазақ тарихында аса бір дарақылық емес, өте бір есепқор, бәрі рационалды, артық ауыз ештемесі жоқ. Алдын ала есептейтін халық. Енді кейде ана қазақтың ас беру дәстүріне қатысты біз айтуымыз мүмкін, ой, мыңдап мал сояды екен деп. 19-шы ғасырдың ортасында мына атақты би болған, батыр болған Ерден Сандыбайұлы қайтыс болған уақытында ас берген екен де 650-дей жылқы бір асты сойылған. Одан кейін екінші ас берілген, одан үшінші ас берілген, әрбіреуінде бір 600 жылқыдан кетіп отырған. Бірақ оның барлығы елге таратылып беріледі. Елге таратылып, біреу бәйге. Бәйгеде 100 жылқы. Аты бірінші келді, алып кетті. Біреу балуан күрестен өтті, одан алды деген сияқты. Сонымен бірге осындай үлкен астарда саяси қоғамдық мәселелерде шешіліп отырады. Астарда бастары қосылады дағы, сол жерде шешеді. Хан сайлау сияқты мәселелер көбінесе сол астарда орындалып отырады. Мысалы, Әбілмәмбеттің асында Абылайды хан сайлау, Абылайдың асында Уәлиді хан сайлау деген сияқты. Кенесары да өзінің әкесі Қасымға 1841 жылы ас беріп, сол аста хан сайланды деген сияқты. Осындай мәселелер. Яғни текке кеткен сұрап емес. Ол астың ішінде форматында неше түрлі жаңалық шаруалар атқарылып жатады. Көрдіңіз бе? Ал енді қазіргі күнгі тойымыз арасында да ол сұрап көп. Ас тек ер адамдарға ғана беріледі. Ал егер әйел адамдарға беріле қалса, қонағасыдан басқа бәйге, күрес және басқа да қызғылықты сән салтанаттар көрсетілмейді. Абырай Алтынсарин, ағартушы ғалым. Әңгімемізді осы тұстан үзе тұрайық. Сіз туралы дайындаған бір шағын материалымыз бар еді. Соны тамашалайық, содан кейін жалғастырамыз әңгімені. Жамбыл Артықбаевты әріптестері жазба тарихпен қоса ұлттың ауыз әдебиетімен терең сусындаған ғалым ретінде құрметтейді. Әрбір дәуірдің дүниетанымы ауыз әдебиетінде, этнографиясында жатыр. Қандай зерттеу болмасын, Жамбыл Артықбаев осы салаларға ерекше мән береді. Сондықтан да ғалымның еңбектері үнемі жоғары бағаланады. Көп деген тарихшылардың қателігі мысалы, өзі зерттеп отырған дәуіріне бүгінгі көзқарас тұрғысынан, өз көзқарас тұрғысынан қарайды. Жоқ, тарихтың талабы олай емес негізінен. Тарихтың талабы әрбір назар аударған тарихи құбылысқа, немесе тұлғаға сол заманның өзінің көзқарасы тұрғысынан қарау керек. Сол заманның логикасы тұрғысынан қарау керек. Міне осы нәрсе бұл Жамбыл Артықбаевтың басты ерекшелігі деп есептеймін. Жамбыл Артықбаев Қазақстан тарихы мен этнографиясына қатысты мәселелер туралы бірнеше ғылыми еңбектердің авторы. 1997 жылы 18-ші ғасырдағы қазақ қоғамының этноәлеуметтік құрылымы деген тақырыпта докторлық диссертация қорғаған ғалым. Осы бағыттағы жұмысын жалғастырып, соңынан бірнеше шәкірт ерте білді. Дәрістер өткізсе іздеп жүріп қатысамыз. Және бұл кісінің бір қыры, бұл кісі тек қана тарихшы емес, мына лингвистикалық жағынан да бір жаңашылдыққа құмар. Ол кісінің анау The Ancient Kazakh Language деген жазбалары бар. Мен өзі ағылшын тілі маманымын, және осы ағылшын тілін қазақ тіліне ұқсастыру арқылы оқыту әдістемесін ұстанам. Осы жағынан келгенде мына Жамбыл ағаның The Ancient Kazakh Language, яғни ежелгі қазақ тілі дегенді ағылшын тілімен байланыстыра отырып түсіндіретін жазбалары бар. Бұл бір жағынан қызық, екінші жағынан құнды. Жақында Жамбыл Артықбаевтың 19-шы ғасырдағы қазақ қоғамының тыныс тіршілігін сипаттайтын еңбектері 4 том болып жарыққа шықты. Бұл ғалымның бірнеше жыл бойғы тынымсыз еңбегінің бір белесі. Біздің қазаққа қатысты айтылатын тағы бір сипаттама қонақжай халықпыз. Сол қонақжайлықтың түпкі негізі қайда жатыр? Қонақжайлық жалғыз қазақ емес, бүкіл әлем халықтарының көпшілігінде бар. Біз енді қазақи қонақжайлық деп көп айтамыз. Негізінде әлемде мен қонақжай емеспін деген халықты көргім жоқпын. Менден көп жүретін адамдардың біреуімін, көп араласам, бәрі де қолдарынан келгенше қонақжай болады. Әрине, қонақжайлық көбінесе әлеуметтік
жағдайына байланысты. Қазақтың енді бір ерекшелігі, біз енді даланың халқы болғаннан кейін, жауынгер халқы болғаннан кейін, көш-қонымыз көп болғандықтан бір-бірімізге қайырымдылық жасап көмектесіп отырамыз. Бұл өзі шарт. Даланың ауа райы да өзі құбылмалы болады. Осындай жағдайда кейде мал қырылып қалады, малынан айырылып қалады деген жағдай болмай қалды. Бір-біріне көмек көрсетіп, қайырымдылық қолын созып отыру бұл дала адамының өмір сүруінің негізгі ережесі. Көшіп-қонған уақытында енді мысалы отырықшы халықтың өкілдері өздерімен бірге ұнын алып жүруі мүмкін, піскен нанын алып жүруі мүмкін. Бізде ондай жоқ. Біз енді қойымызды, ешкімізді өңгеріп алып жүре алмаймыз ғой, кешке қарай барып тамақ ішкенде осын сойып жейміз деп. Сондықтан да біз енді Аллаға сеніп, өзіміздің қазақтың дәстүріне сеніп жүре береміз белгілі бір бағытта. Жолда бір ауылдар пәленшенің ауылы кездесіп қалады деген есеппенен. Егер де дұрыс келген, салт дәстүрмен келген адам болса, қазақ өзінің бауырына, туған қазағына қашанда көмектеседі, жағдайын жасайды. Ол үшін дұрыс келу керек та, мысалы ауылға сіз шауып келуге болмайды. Атпен сіз ауылға баяу келуіңіз керек. Егер де төренің атақты билердің ауылдары болса, ауылға жақындаған уақытында бір 100 қадам, 100 метр қалғанда аттан түсіп, ілтипатыңызды көрсетуіңіз керек. Мысалы, күйеу бала өзінің қайын жұртына келген отта, алыстан аттан түсіп, атын жетектеп келеді деген сияқты. Төрелердің ауылына келгенде де сондай дәстүрмен келеді. Хан ордасына жақындасаңыз да атпен шауып келуге болмайды. Жаугершілік уақытта кез келген сәтте жау шабуы мүмкін, а сіз сол жау шапқандай боласыз ғой, шауып келсеңіз жаңағы. Сондықтан да сізге қатал жаза қолданады. Бұл сыйламағандық болып саналады. Екінші жағы үйдің алдынан бармайды, үйдің сыртынан барады. Сыртынан барады, сөйлесетін кім бар ау деп дауыстайды. Ассалому алейкум деп кіріп бармайды үйге. Үйдің иесі болады, үйдің ержеткен азаматы болады. Солар шығып, аттан түсіріп ап кіргізсе, кірді қонақ болып. Ал енді үйдің ішінде ылғи әйел адамдар қалып, ер азаматы бір жаққа жолшылыққа кетіп қалатын болса, ол үйге түспейді. Басқа ер азаматы үйінде тұрған үйге барып түседі. Қазақ ұғымында қонақ үй иесінің қамқорлығында болуы керек. Қонақ болып отырған адам ол үйдің жауы болса да, өз үйінде оған өзі түгіл, басқаға да қиянат жасатпайды. Қонақ күту әдебін бұзған кездер қазақ халқында көп болған жоқ, бірақ дегенмен бар. Осыған қатысты ауыздан ауызға тарап қазіргі күнге дейін жеткен ескі әңгімелерден. Енді ескі әңгімелерде қазақтың қонақжайлығына байланысты көптеген әңгімелер, мысалдар айтылады. Неге айтылады? Енді қазақ бір жағынан жаугершілікпен көшпелі жағдайда өмір сүрді ата-бабаларымыз. Жаз жайлап арқаға келеді, қыс-қыстап сырдың бойындағы қалаларына барады. Осы екі ортада жүрдік қой, енді мыңдаған жылдар жүрдік. Екінші себебі, біз бүкіл қоғамдық тіршілігімізді этнос есебінде, мемлекет есебінде туыстық жүйеге байлаған халықпыз. Біз бір-бірімізді туыс санайтын халықпыз. Ата-бабаларымыз Қазақ хандығын құрған уақытында сөйтіп ант берген, бір-бірімізге туыс боламыз, біреуіміз аға боламыз, біреуіміз іні боламыз деп сөйтіп келіскен. Атамыз алаш деп, түпкі атамыз алашты атаймыз. Сол алаштан тараған үш бала, үш баладан тараған қалған рулар деп сөйтіп. Оның үшін тағы да бір Қазақта бір тәмсіл әңгіме бар. Атамыз алаш жасы келіп қартайған уақытында үш баласына енші бөліп берді дейді, ағарыс, жанарыс, бегарысқа. Енді малды төртке бөл, соң үшеуін үш ұлына бер, бір бөлігін өзінде алып қалды дейді. Қайтыс болатын жасқа келген уақытында өлерінің алдында ана үш баланы шақырып алды дейді. Ағарыс, жанарыс, бегарысты. Сөйтіп шақырып алды да ана қолындағы өзінде қалған бір бөлік бар ғой, оны тағы бөліп берді дейді. Енді бұл сендерге берілетін мүлік сендердікі емес, бірақ сендер бағасыңдар, ие боласыңдар, бірақ сендердікі емес. Бұл ортақ енші болады. Алаштан қалған ортақ енші болады. Сендер көшпелі халықсыңдар, жаңа тамақтарыңды бір-біріңе арқалап жүре алмайсыңдар, жаңа жолға шыққанда біріңді бірің ақысыз күтетіндей болыңдар. Мен соған беріп отырғаным деп бөліп берді дейді қолындағы төртіншісі. Сондықтан да мәселен мен сіздің үйге келетін болсам, айдаке алаштан қалған бөлінбеген ешім қайда деп келдім. Өйткені атам алаш қолында ғана бір бөлікті төрттің бірін тек қана қазақтың өз ішіндегі қонақ жайлығына бөліп берген. Бірақ бұл сырт құлттарға қатысы жоқ. Бұл тек қана қазақтың өз ішінде ғана заңды қонақ жайлық. Біздің тағы бір керемет дәстүрлеріміздің бірі шүлен тарату. Бұл да бір қайырымдылықтың ерекше бір үлгісі дер едім. Өкінішке қарай ұмытылып кетті. Неліктен? Қазақтың бір әдемі дәстүрлерінің бір жаңа ас деп отырмыз.
астада үлкен қайырымдылық шаралары іске асады, астада үлкен саяси мәселелер шешіледі. Ол енді ас деген қазақтың бір парламенті деп айтсақ болады, парламентінің бір отырысы деп айтсақ болады. Соның бірге арнайы қайырымдылық акциялары өткізіледі, шүлен тарату деп атайды. Бұл туралы мен аздап жазып жүрмін. Өзімнің нағашы аталарымды ішінде шүленбай аталатын аталарым бар. Неге деп соны әкелерімізден сұрадық жас кезімізде. Шүлен бір мырзалықтың бір көрінісі деп түсіндіруші еді біздің әкелеріміз. Сосын бір мысал келтіруші еді. Мына Қарағанды маңайында Қарамұрын деген жақта жәңгір төре деген төре болыпты. Осы 19-шы ғасырдың соңы 20-шы ғасырдың басында өмір сүрген атақты төре екен, 4000 жылқысы болған екен дейді жәңгір төренің. Сол жәңгір төренің баласымен, үлкен баласымен лагерде бірге болдық деуші еді әкем менің. Лагерде ана халық жау болып жүрген уақытында. Сонда жаңағы үлкен жәңгірдің үлкен баласының айтқан әңгімесі деп бір әңгіме айтушы еді. Жәңгір енді мал дәулет жиналған уақытында үлкен ақсақалдардың айтуымен ба, енді өзінің де сол азаматтық деңгейі жоғары адам болса керек, жаңа малының жылқысының әрбір 1/5-ін таратуға шешім қабылдайды. Жаңа жылқының 1/5-ін таратып елдің батасын алып деп. Содан белгілі бір күні енді малда сойылып жатыр, елді күтіп жатыр келген елді. Бір жағынан жылқышылар жылқыны бұлай айдап өтіп, және әрбір 5-шіні құрықпен ұстап келген кезеге келген адамға беріп жатыр. Ол жерге сіз де барып қалуыңыз мүмкін, мен де барып қалуым мүмкін, кедей кепшік те барып қалады. Жаңа жерде әрбір 5-шіні шап беріп ұстайды дағы жылқышылар келген адамға. Ал, рахметіңді айт, алғысыңды айт дейді дағы бере береді. Бір 5 жылқыны айдап әкелген уақытында ішінде жаңағы жәңгірдің үлкен баласының мініп жүретін бәйге аты кездесіп қалған ғой, 5-ші болып тұрған жаңа шықты. Содан жылқышылар шап беріп ұстауын ұстайды, бірақ енді ана өзінің бәйге аты түсіп қалғаннан кейін, жаңа жерде ана құрыққа түсіп қалғаннан кейін ана баласы жүгіріп кетті жәңгірге. Ата, әке, мынау менің бәйге атым еді ғой, тақымы басқа, бұның орнын менің есебімнен бір үйір жылқы беріңіз, бір үйір жылқы беріңіз, мынаны маған өзімнің бәйге атым енді деп жақсы көреді ғой енді қазақ атты. Сөйтіп жылап жүрген екен, әкесі болмай, жоқ, Алла Тағаланың шешімі солай болды. Енді бұл ретімен солай 5-ші болып кеп тұр, алсын енді, осыған бұйырып тұр деп жаңа келген адамға беріп жүрген ғой. Қаймана бір қазаққа. Уәдесінде тұрған, сөзінен қайтпаған сонда, иә? Соның реті кеп қалған, кезегі кеп қалған. Бәйге аты алғанда кеткен. Ол бәйге атың бір үйір жылқы ғой, кем дегенде бір үйір жылқы. Міне осындай шүлен таратудың дәстүрі. Шүлен таратуды қазіргі уақытта да аздап жасап жатады. Соны бір кәдімгідей дәстүрмен өзге атын шүлен тарату деп айтып кәдімгідей өткізсе әдемі болар еді да. Ағайын арасында қарым қатынас, ағайыншылдық принцип деген дүние бар. Біз сол ұстанымнан айырылып бара жатқан жоқпыз ба? Қалай ойлайсыз? Негізінде қазақ өзі ағайындық жүйесі қызық. Мына бір ата деген, бір ауыл, кәдімгі бір ата қазақтың бұрынғы бір ауылы. Онда 5-6 үй болады, 10 шақты үй болады, ол бір ата. Енді келіп осында бір аталардың бірнешеуі қосылған уақытында 7 ата дейді. Мен осы 7 ата мен бір ата арасындағы туысқандықтың барлығын қазақ ағайындық дейді. Ағайын, жақын ағайындар болып саналады. Бұл кез келген жаңа отбасыға, жаңа шаруашылық бірлігіне тіршілік үшін өте бір қажетті ұжым. Осы жол. Сіз бүкіл тіршілігіңізді осы жерде шешесіз. Шаруашылық құрсаңыз да, көшсеңіз де, қонсаңыз да осы жаңа бір атаның ішінде, 7 атаның ішінде жасайсыз тіршілігіңізді. Үйленсеңіз, той өткізсеңіз осы бір ата, 7 атаның көмегіне сүйенесіз. Егер де малыңызды біреулер бір айдап әкететін болса, бір ата, 7 атаның көмегімен соны қайтарып аласыз. Бір ата, 7 атаның өзінің биі болады, батыры болады, көсемі болады, қара жұмыс істейтін адамдары болады, тіршілігін жасап жатады. Ішінде байы болады, кедейі болады. Кедейі байына барып қызмет жасай береді. Малын бағады, біреу қойын бағады, біреу жылқысын бағады, арланбайды. Өйткені өзінің ағайыны, өз ағайынына көмектесіп жатырмын дейді. Өз ағайынының малын бағып отырмын дейді. Өзіне қажет болған уақытында сол бай ағайынның малынан алады. Қанша керек сонша алады. Енді кейде бір сараңдары да кездесіп қалатын шығар байлардың, бірақ ол сараңды ауыздықтауға ана би бар, ақсақалдар бар. Егер де ана кедейді қыстауда тастап кететін болса, ана байға ешкім сәлем бермейді. Ол ана қоғамдық жиындарға келе алмайды. Міне ағайындық принциптің жұмыс істейтіні осы. Сондықтан ағайындық намыс болғаннан кейін, ағайындық ұжым болғаннан кейін жаңа шаруашылық барлығы қатар өседі. Бір бірінен жауаптылық күшті ғой енді. Қазіргі күні біз осы мәселеден айырылып бара жатырмыз. Жетімін жылатпау, жесірін жылатпау деген дүниеде осы
ағайыншылыққа байланысты. Иә, ағайыншылық, ағайыншылық дәстүрдің ең бір әдемі көріністері айтып отырмын ғой, өз іштерінде бір үйдің баласы сияқты ғой. Таңертең мәселен сіз өзіңіздің үйіңізде тамақ ішпеуіңіз мүмкін, бірақ ақсақалдың үйіне барып, жаңағы сәлем беріп, қымызыңызды сол үйден ішіп кете бересіз әрі қарай. Ақсақалдың айтқан бағыты менің. Айтса, ана жерде ана жігіттер егінді суаруға кетті. Сен де барып жүріп көмектесесіз, сонда барасыз. Жоқ, ана жерде жылқының бір шаруашылығы бар. Жылқыға барып көмектесесіз, сонда барасыз. Сөйтіп ақсақалдың алдынан ел тарап бір-біріне көмектесіп отырады. Сол сияқты ақсақалдар мына жағдай жоқ кем-кетік адамдарды жаңағы мүмкіндігінше қолдап, оларды да ашықтырмайды. Далаға тастап кетпейді. Өздері көшіп бір-екі ағайынды қыстауда қала берсін дейтіндей қазақ болмайды. Өйткені ертең бетіңе шіркеу болады. Туыстық жүйе адамның имандылығын сақтауға да мүмкіндік береді. Өйткені туыстық жүйенде тұрғаннан кейін ол жерде сіз бай ма кедей ме сізге бәрібір. Ол ана ақсақалдар ана байды да ауыздықтайды, керек болса ана кедейді де жұмыс еткізеді. Үйдің жақсы болмағы ағашынан, ұлдың жақсы болмаған ағашыдан дейді. Бұл әшейін айтыла салған сөз бе, немесе шын мәнінде мән маңызы бар деп ойлайсыз ба? Өте мағыналы сөз. Нағаш деген сөз өзі бір түркіман халықтарына ортақ сөз екен. Мен қалмақтарда болып келдім, ана Елистада конференцияларына қатысып, оларда нағашы дейді екен. Нағатсы дейді, цен. Джен дейді, зен деп айтады. Бұл универсалды сөздердің бірі көне заманнан бері келе жатқан. Нағашы арасында да тартады екен. Бұл біздің генетиктердің небір жақсы зерттеулері бар. Әрбір ер азаматтың миы өзінің нағашысынан. Ми нағашыдан. Сіздің қасиетіңіз өзіңіздің қызыңызға кетеді. А қабілетіңіз ұлыңызға кетеді. Қабілетіңіз. Және ми ана ұлыңыздағы ми, бірақ ана нағашыдан, оның нағашыдан. Қазақтың әлгі қатын алма қайын ал дейтін сөздерінің барлығы да қайын жұрттың тікелей әсеріне байланысты да, балаға әсеріне байланысты, жеңге әсеріне байланысты. Ерте уақытта мына енді матриархат дәуір деп айта береміз, енді әйел билігі жоғары болған. Жалпы отбасы әйелге байланысты құрылды ғой. Отбасын құрған әйел, отбасын құрған еркек емес. Қазіргі модель бұл әйелдікі. Қазіргі күнде қазақ отбасы бұл қазақ әйелінің жасаған моделі. Сондықтан да бұл енді жаңа таңдаған уақытында, әйел таңдаған уақытында көбінесе әйелдің ана жұртына, түркініне қарайды. Бұл жаңа қазақтың дәстүрі бойынша жаңа қатын алма қайын ал деген сөзбенен көрініп тұрады. Бұл енді ерте уақыттан бері келе жатқан дәстүр. Бұл дәстүрді басқа халықтар да сыйлайды. Қазақтың ұмытылып бара жатқан, ұмытылып кеткен бірнеше дәстүрі бар. Қазіргі қоғам үшін, қазіргі ұрпақ үшін солардың қайсы маңызды? Этнография ғылымында салт дәстүрлерді бірнеше өзі топқа бөледі. Соның ішінде мысалы шаруашылыққа байланысты дәстүрлер аталатын бір цикл бар дәстүрлерді. Бірақ енді біздің шаруашылық өміріміз өзгеріп кетті ғой. Кешенді шаруашылық өзінше бір жеке бір дәстүрлер қалыптастырады. Біз көбінесе соған еліктеп отыруымыз керек қой деп ойлаймын. Бұл жағынан ештеңе істей алмаймыз. Сонымен бірге бір әдет ғұрыптың бір тобын календарлық әдет ғұрыптар деп айтамыз. Календарлық, яғни күнделікті өмірде мына жылы мерзімнің өзгеруіне байланысты болып отыратын сондай өзгерістер. Мәселен, соның ішіндегі ең бір халқымызға керекті жақсы бір дәстүр бұл Наурыз мейрамы. Жылдың басы. Бұл енді календарлық мейрамдарымыз осы Наурыздан басталады шын айтқанда. Бұл күн мен түннің теңелген күні. Сонымен бірге бұл күн жылдың басы, тарихы да сонау көне заманға, неолит дәуіріне дейін барады. Және қазақтың ең бір жақсы адами түсініктерін осы Наурыз өз бойына жинақтаған. Мен осы бірнеше жыл болды осы Наурызға қатысты дәстүрлерімізді сол баяғы ескі тарихқа қарап сүйеніп отырып жаңғыртайық деп ұсыныс айтып жүрмін. Соның ішінде мәселен енді мына жастарға да ыңғайлы болу керек қой біздің дәстүрлеріміз. Мысалы наурыздық карнавал кәдімгідей, я мысалы маска шоу, бір әдемі киімдердің бірнеше түрлі жарысы ұлттық киімдердің осы наурыз кезінде. Сонымен бірге мына адами құндылықтардың ең бастысы қайырымдылық қой. Наурыз қашанда қайырымдылық мерекесі болған. Өйткені өзі қазақтың тәртібі бойынша наурыз көжені әрбір үй дайындайды, соны бөліседі. Өзі ішу үшін емес, жұртпен бөлісу үшін дайындайды да жаңағы наурыз көжені. Байлар болса, жағдайы бар адамдар болса алдын ала дайындалады. Елге кәдімгідей шақырып қайырымдылық сондай шаруаларын атқарады. Мемлекет болса осы наурыз күні құлдарына азаттық береді. Осындай бірнеше деңгейде қайырымдылық акциялар өту керек.
осы наурызды. Қазақтың дәстүріне сүйінсек. Уақытыңызды бөліп бізге сұхбат бергеніңізге үлкен алғыс айтам. Алдағы жұмысыңызға табыс тілеймін. Рахмет сізге.